Ақтөбеде көп балалы анаға 2 миллион теңгеге сертификат табысталғаннан кейін шу шықты. 5 баланы тәрбиелеп отырған Айсұлу Күздібаева сыйлыққа қатты риза болып, мемлекеттік бағдарлама бойынша тұрғын үй сатып алу үшін өзінің банктік шотын толықтырмақшы болыпты. Бірақ кейін оған ақша аударылмағаны белгілі болған. Болған оқиғаның мән-жайын шенеуніктер былай түсіндірді. Ол Қазақстан халқы ассамблеясының облыстық филиалы атынан көп балалы аналарға жасалған көмек көрсету үшін табысталыпты. Кемшін кеткен әрине бізден, сондықтан бізден кешірім сұраймыз. Алда уақытта да бұл мәселелер нақты шараларда түсіндіріліп отырғызатын болады. Қайырымдылық акциясы аясында Әзербайжан мәдени орталығының өкілдері көп балалы отбасы тұрған бөлмені жөндеп, оларға жаңа жиһаз және тұрмыстық техника сатып алған. Ал бұл шығын 2 миллион теңгені құраған. Облыс әкіміне кешірім сұрайын дедім, түсінбестік болыпты, дұрыс түсінбеппін. Айтарым, ассамблеяның көмектескен көмек екен, соны маған сертификат ретінде әкімге попросқан. Білгеніміздей жанжал қайырымдылық акциясы аясында көрсетілген шығын жазылып, табысталған сертификатты қосымша көмек деп түсінуден басталған. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабрев, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Ақтөбе.